Көптеген ұлттардың ортақ шаңырағына айналған қазақ елі бейбітшілік пен келісім арқылы әлемге үлгі. Ұлтаралық келісім мен татулық елімізде өздігінен пайда болмаған дейді шараға жиналғандар. Сөздерінше қазақ елі қиын қыстауда тағдыр тәлкегімен босып келген басқа жұртты бауырына басты. Содан бері міне Қазақстандағы 130-дан астам ұлт пен ұлыс бір шаңырақ астында тату тәтті ғұмыр кешуде. Бұл достық пен бірлікті сақтау әрбір азаматтың міндеті дейді жиналған жұрт. Бүгінгі мына іс-шара біздің ауданда, Еңбекші ауданында Жеңіс саябағында өтіп жатыр. Бұл жерде Өзбек этномәдениет бірлестігі де қатысып жатыр. Және де біздің қаламызда 17-ге жақын этномәдени орталықтар бар. Сол әр ұлттан осындай адамдарымыз келіп өздерінің мәдениетінің, салтының, дәстүрін көрсетіп жатыр. Бұл іс-шара Еңбекші ауданы әкиматымен бірлікте және қоғамдық кеңес ішкі саясат қызметкерлерімен бірге өтіп жатыр. Әрине бұл мереке керек бізге. Біздің мынау Қазақстан мемлекетіміз көп ұлтты мемлекет. Біздің мынау президентіміздің дана саясат арқалы барлық ұлт өкілдері бір атаның баласындай тыныш тату өмір сүріп жатыр. Шара аясында ауданның дамуына елеулі үлес қосқан бір топ азамат алғыс хатпен марапатталды. Олардың қатарында тілі мен діні басқа болса да жүрегі қазақ деп соққан өзге ұлттың азаматтары да бар. Діни бірлестігі филиалының төрағасы. Үшінші мегаполисте қазір бірнеше ұлт өкілі тату тұрып жатыр. Олар қоғамдық жұмыстарға араласып, әр мерекелік шараға белсене атсалысады. Бірлік күніне де жұмыла өнер көрсетуде. Ал аудан әкімі мерекелік шара аясында қала тұрғындарын бірлік күнімен құттықтады. Барлық қала тұрғындарын, аудан тұрғындарын осы келген 1 мамыр Қазақстан халқының бірлік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларына амандық, дендеріне саулық тілеймін. Тек осы бейбіт шаңырақта аман есен бірлікте өмір сүруге нәсіп етсін. Осылайша Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесін Еңбекші ауданының тұрғындары ерекше тойлады. Мереке аясында түрлі ұлт өкілдерінің өнері ел назарына ұсынылып, бірліктің мән жайы жас ұрпаққа кеңінен түсіндірілді.